Бұл машина. Бұл жай ғана машина емес, бұл ыстық машина. Достар, бүгін біз осы ыстық машинаға ағамды қамап қоятын боламыз. Біз бүгін көптеген бонустар, пранктар және де тапсырмалар дайындап қойдық. Сол тапсырмаларды орындаса, Әзімхан ағаны шығаратын боламыз. Ема достар, бұл өте қызық видео болайын деп тұр. Себебі дала дейтін қазір 31 градус. Қазір біз машинаны ашайық. Ойбай. Достар, қараңдар. Қазір біз машинаны оталдырамыз. Че там, Айсұлтан? Қазір оталдырамыз. Және де пешті қосамыз. Ема, қараңдар, қызыл неде тұр, ең соңғы. Жестко ыстық та. Қазір енді достар, тоқтата тұрайық шамалы. Достар, енді пешті қостық. Қазір енді содан кейін Әзімхан ағаны шақыру ғана қалды. Кеттік, шақырайық. Кеттік, жүр, кеттік. Достар, қосып қояйық пешті. Кеттік. Жап, Әзімхан ағаны шақыру ғана алды. Олар қайда ше? Ой, ой. Олар дейтін, по идее, неде? Жазық үйде болды жаңа. Әзімхан аға деген жаз. Ей? Білмеймін. Аққұш деп айттым саған, қайда Аққұш көрсетесің? Не үшін? Қай жақта тұр? Жаз үйге барып видео түсірейін деп. Сарайда. Әзімхан аға. Қалай сол жерге тұрып тастады сарайда? Сендер не істеп жатсың? Не камера түсіріп отырсың? А, өзіміз блог. Не ғой? Әзімхан аға машинаға кіріп кім соңғы шығады деген түсірейік. А, я на. Давай ма? Давай сарайда деген түсірдік қой, давай натуре кім. Давай, кім соңғы машинадан шығады кәдімгі. Давай, кеттік. Давай, Әзімхан аға. Түсірдік қой, бірақ уже дайындап жатсың да, ладно. Иә, иә. Е, онда отмена кілтті алмай ақ қой. Мен шамалы ана жаққа кондиционер қосып қойдым, салқын болу үшін. Кілтті алмай ақ қой, сен де түсірсің онда, иә. Давай, давай, кем кіріңдер, Айсұлтан кіре бер. Давай, аш. Ашыңдар. Давай, мен бәрін ұйымдастырып қойдым. Осы жол артқа қой. Артқа отыр, артқа отыр. Айсұлтан, сен де ана жаққа бара бер. Давай, сенің каналыңа осы. Ей, менің каналыма. Ай, аяғым. Все, давай. Кіріңдер тез. Давай, давай. Ау? Ема, достар, кілтті ұмытып кеткенсің ғой. Е, болды. Так, кім, кілтті алайын. Шамал кондиционер қосып жіберейін. Айсұлтан! Айсұлтан, шыға берсей. Достар, кілттедім, кілттедім, кілттедім. Ема, достар. Все, достар, кілттедім. Ема, достар, кілттеп тастағансың ғой. Мен мына жер ашық қалды жоқ. Достар, ема, наконец-то. Достар, алдында Айсұлтан, Ерасыл үшеумізді, блин, Ерасыл да кіріп кетті ана жаққа. Короче, біз туалетке қалып түсіп едік Әзімхан аға. Все, енді біз өшімізді алып жатырық, Айсұлтан, айтшы. Че там, е? Ашылмай қалды ма? Кілт, кілт міне, кілт міне. Ема, достар, ана жестко ыстық, біз еще шамал қыздырып қойдық қой еще. Фух, ема. Терезе, достар. Терезе несіне ашып қойдыңдар? Мә, камераны ал. Сендер ұтылып қалдыңдар ма? Болды ма? Жоқ. Біз сендер қамап тастадық, долгок. Долгок. Сен де ойладың, ема. Е, біз уже екеуміз ұттық деп ойлап отырық қой, примерно уже сендер. Ұтқан жоқсыңдар сендер, ұтылып тұрсыңдар ғой конкретно. Сендер қатыспайсыңдар ма видеоға? Жоқ. Қалай сендер? Қалай қамап тастадық, қалай қамап тастадық? Шыға алмаймыз әне сонда біз. Ашық көріңдер, шыға алмайсыңдар. Қатып жауып тастаған натуре. Жауып тастаған. Мына жерді ашып қойшы, мына жерді ашып қойшы. Мына ыстық қой мына жер еще, е. Болды. Су алып шықтың ба хотя бы өзіңмен? Шыға аласың ба? Тез шығып көрші тереземен. Е, мынаны неге қамап тастадың? Мен ғой өткенде сені қамаған. Білмеймін, Ерасыл бірге кіріп кетті енді. Мынаны шығара салмайсыңдар ма? Жоқ, шығармаймыз, қазір сен де шығып кетесің әйтпесе. Ема, блин, мен әдейі алдап кетейін деп едім. Мынаны шығып жатқанда мен де шығып кеткім келді. Блин, ема, Нұрланбек, не істеп жатсыңдар? Ема, қамап жатсыңдар ма? Кеттік, пранктарымызды дайындайық. Ыстық қой мынаны ше. Ой, жігіттер. Е, мына жер ыстық қой, хотя бы мында терезені ашып қойсаңдаршы. Бүйтіңдер, терезені жауып тастаңдар. Терезені 5 минутқа жауып тастау керексіңдер. Әйтпесе оңай ғой сендерге. Сендер сап-салқын су беремін. Блин, давай жабыңдар. Әйтпесе ладно, бермейді, сап-салқын кайф. Блин, мал. Настап түсіп тұр. Әкеш. А, қолым ауырып. Давай, сеп, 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 сеп. Әкел, әкел, әкел. Мал, сеп, достар, фу, иіс сасып жатыр. Сеппе, сеппе, сеппе. Сеп, сеп, сеп. Әкел, әкел, әкел. Иісі, все. Ана жақта иісі мал болып жатыр. Мә, су ішіп алыңдар. Әзімхан аға, сен қазір орнына алсаң, мен все равно себе беремін, так что лучше су алып алсайшы. Жауып таста. У, ема, ана жер сасып жатыр. О, блин, маған тиіп кеттің ғой, мал. Шығарыңдар, ей. Шығармаймыз, ей. Шығар, багажникті жауып қой. Болды, Әзімхан аға. Лучше 10 минутқа жауып таста, 10 минутқа жауып таста, сап-салқын су береміз. О, 5 минут дедің ғой сен. Ой, 5 минутқа, 5 минутқа, давай. Засекать етем. Хотя не, блин, басын шығарып. Ай, блин, сап тұру невозможно. Кайф. Имам, мына жер таза ғой, ана жақ тұншығып қалады екен сәт. Не септің? А, салқын су. Не септіңдер, е? Осветитель воздуха. Керек емес, мен шықтым. Ей, дауысың әкел, әкел, блин. Все равно анау тұзды су ғой. Блин, малдар. Мал! Блин, шашқан несі? Не болды? Не болды? Мал! Не болды? Уксус пе? Жоқ, нормально ғой, кәдімгі су. Кәдімгі су Әзімхан аға. Не болды? Ойнап айтамын, Турциядан әкелген тұзды су ғой. Ішуге бола ма? Болады, по идее, іштік қой біз байқамай. Мынаны қараңдаршы. Ема, ананы құлатып тастау керек тас. Ой, блин. Күрексін лақтырып тұрдым. Не айтасың, блин, не істейміз енді, аналарды өшімізді алу керекпіз. Бір шығатын способ, терезелерді ашып көрші, мына ашып көрші, мына терезесі ашыла ма? Бүкіл жердің терезелерін ашып көрейік. Блин, кілтті алып кеткен несі машинаны? Әзімхан аға, саған задание. Сендерге задание, короче. Ема, не болып жатыр? Ема, шығарсаңдаршы. Қандай айтшы? Давай тез. Мына, мынау, мынау құсайын деп жатыр, шығарсаңдар. Нормально ма бәрі? Бутылка бар, иә? Иә. Сендер қазір тұрғызу керексіңдер. Білесіңдер ма қай жерде тұрғызу керексіңдер? Аяғыңды ал, ане, ана жаққа. Сен аяғың тұрған жерде. Мынауған ба? Иә, иә. И, короче, мына жерде су слишком көп болуы мүмкін, су слишком аз болуы мүмкін. Так что сендер, если су слишком көп болып кетсе, тұрғыза алмайсыңдар. Онда өзі сен ішу керексіңдер шамалы. Төкіп тастасаңдар болмайды. Өзің тұрсың ба? Тұрса, ей, татыр тұрғызсақ, мороженое бересіңдер ма? Тұрсақ, мороженое береміз. О, салқын мороженое как раз. Біреуіне мороженое, біреуіне сап-салқын су, реально. Давай кеттік, натуре. Еще пападан ақша сұрайсың ба сатып алуға? Все, давай кеттік. Нұрланбек бізге тапсырма берді, мынаны бутылканы тұрғызсаңдар, мынаның үстіне, онда салқын мороженое беремін дейді, балмұздақ. Сосын су, салқын. Сосын су беремін дейді, салқын су. Ішетін су беремін дейді, Кім натуре. тұрғызады, сол қалауын. Мынау ішетін су емес екен, мынау тұзды су, короче, ащы. Ол ішетін су емес. Невозможно. Қалай тұрғызасың? Ол кір онда мына жерге. Біз шығар онда. Ема, өзіме приятно дейсің ба? Достар, мен шешінемін, ыстық болып кетті мына жер. Ема. Достар, мына жер ыстық болып жатыр, мына пляж болып жатыр. Ма, алып кетті мына киімді. Неге мынаның басымыз жеткен жоқ? Соған әкем көмем бай, настолько түсірсе дұрыстап мен, ема. Неге соның басымыз жеткен жоқ мынандан бері? А, ыстық болып жатыр. Ыстық болып жатыр. Yes! Yes, ема тұрдым. Тұрдым, ема, маған неше попытка болды мынау, ема. Әкел қолды, әкел. Ой, әкел. Алып келіңдер, тез алып кел. Алып кел, давай балмұздақ. Ема, достар, мен жаман терлеп кеттім. Сендер отыра тұрыңдар, мен балмұздақ алып келемін. Достар, мен терлеп отырмын, Әзімхан ұйықтап қалды. Мен босқа кірдім, шыққым келіп тұр. Че там, ей? Ұйықтап қалды. Ұйықтап қалды ма? Иә. Өтірік айтады. Өтірік істеп жатыр. Әзімхан аға. Өтірік істеп жатыр, ұрып жібереді былай тұр. Бірдеңе түкіре ма, бірдеңе істейді қазір. Түкіріп жіберей ме бетіне? Қулығын істейді қазір, ей. Түкіріп Не істейді, кола емес. Все, мә, Әзімхан аға кола, мороженое алып келді. Мына кола. Пранк істеп жатыр едім. Мына мороженое. Йо, от души. Наконец-то. Ема. Салқын емес қой мынау. Кола салқын. А, бешік қой. Бешік қой, өзің түсірші. Мыналарды түсірсінші бізді. Ема. Қызып кеткен ғой камера. Ема, о, кайф. Терезені ашып отырсыңдар еще кайфпен. Қалай тек бір терезе ғой? Неше? Ай, кешір. Қалған терезе ашылмайтын қылып Өшіп істеп қойған тастаған ғой. Бір тұтады ғой. Өзіміз де адамбыз ғой, сөйлеп қалдық. Осырып қойдың ба? Е, бу шығып отыр ма? Не анау? Бу, бу кәдімгі. Газ емес, бу. Иә, мұз. Мұз салдық ішіне. Натуре ма? Шамалы. Кайф па? Бір ұр салып жүрген жоқсың ба? Қумашы қайда ғой? А чё неге ашылған болып тұр? Жігіттер деп тұр ғой, прикиньте, бұл Жігіттер. жігіттеріміз ғой біз конкретно. Қазақша Специально ғой. сөйтіп айттым. Жігіттер қазақша ғой, орысша жоқ қой жазу. Әдемі. Маған осындай ұнайды қазақша жазу. Ой, болшы ішші. Саған салдырып алайын аяқ. Я беш бұртыншы. Пожалуйста. Е, сен шығармаймын онда мен вообще бүгін. Бас, дұрыстап қаттылап. Ой, хорош! Ес! Мындан бері не шыға алмай отыр, е? Мә, камера. Мындан бері не шықпай отыр. Әкел, мороженое Мындан бері неге басым жетпеді соған? Давай, тарта аласың ба? Ұстап тұра аламын ба сен? Маған да мен үйге шықпадық. Су басымыз жетпей кетті. О, салқын. Е, жаппа. Су су. Осыдан мороженое. Әкел, әкел. Бір тістейін, ә? Мен ұтқан жемеймін. Алысқа емес па? Ойбай. Ема. Не істедіңдер сендер? Ешек кім? Мал. Әбден бола. Көттердің аяғын.